Бабалар өсиеті өскелең ұрпаққа таусылмас қазына, өмірлік үлгі-өнеге. Қазіргі жаһандану заманында да ұлы даланы мекнеткен аға ұрпақты әсте естен шығаруға болмайды. Осы ретте ата-бабалардың ежелгі мәдениет пен мемлекет құрылымын жасақтаудағы орны ерекше. Тұңғыш президентіміз ұлы даланың жеті қара мақаласы рухани жаңғыру бағдарламасының жалғасы сияқты. Мұнда да төл өніміміз бен төл өнеріміздің дамыту керектігі айтылған. Мәселен, тарихи фильмдер көбейту, дәстүрлі ән өнерін дамыту, мұрағаттарда жетілдіру. Өткенді еске алмай, болашаққа қадам баса алмаймыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз мақаласында бірден бірнеше ірі жобаны қолға алуды ұсынды. Ол қазақ халқының өткенін саралап, алдағы кемел келешекті болжауға жол ашып отыр. Все мы знаем, что без прошлого не бывает будущего. Өткенсіз бүгін жоқ екенін біз жақсы білеміз. Өскелең ұрпақты тәрбиелеу жолында осы сауалдардың өзектілігі арта түседі деп ойлаймын. Ұлы даланың ұлы есімдері, ежелгі өнер музейі атты жобалардың іске қосылуы аса маңызды. Бұл дамушы Қазақстанды жаңа деңгейге көтереді деп сенемін. Әлем тарихы мен өркениетіндегі қазақ елінің орнын қалыптастыратын кезең жетті. Елбасы озықтамаған 30 елдің қатарынан ойып тұрып орын алудың негізін ерекше атап өтті. Ең бастысы төрткүл дүние төріндегі көне көшпенділердің тарихи танымы халық жадында сақталуы тиіс. Ерболат Серікбай, Зарина Дүйсекеева, Ермек Махметов, Алмас Садуақас, Көкшақпарат.